Жыл сайын Шымкенттегі өзен көлдерде қайғылы жағдай орын алып, адамдар қаза тауып жатады. Бұған тыйым салынған орындарда шомылу кезінде қауіпсіздік шарасының сақталмауы себеп. Биылда белгіленген су айдындарында шомылатындар азаймай тұр. Абырой болғанда биыл бүгінге дейін ешқандай оқыс жайт тіркелмепті. Есесіне айыппұл арқалағандардың саны артқан. Қала тұрғындарының демалуына арналған арнайы 5 ресми орын бекітілген, алайда оның 3-үнде ғана шомылуға рұқсат етіліп отыр. Алайда шіліңгір шілденің ыстығында тыйым салынған аймақтарда шомылатындардың саны артқан. Шомылу қауіпсіздігі жерде андасында жаңағы инспекторлар кеп қағаз таратып кетеді балдарға, неге іліп кетеді. А бірақ постоянно бұл жерде ондай еш адам жоқ, қадағалап жүретін, қарайтын олай. Ондай адамдар жоқ. Шомылуға болмайтын жерлерге шомылмаймын. Сүйтін заттарды болмайса, кет басқаға барам, сүйтіп жүрем. Істеуге болмайтын жерлерде сол басқаға барып, шомылатын жерге шомылам. Адамдарға барлық нені сақтап жүріңдер, абай болыңдар деп айтатын. Қазір мына жаздыгүні ғой, бәрі осы шілде айында, жаздыгүндері осы күннің ыстығында, қазір кеше 40 градус болды мысалы. Сосын бәрі осы жаққа суға келеді. Контролируется, здесь ходят, которые спасатель есть. Бұл жерді құтқарушылар жиі қадағалайды, себебі мынадай ыстықта келушілер өте көп. Өзім күнара келіп тұрамын. Тыйым салынған жерлерде шомылмаймын, себебі онда шын мәнінде қауіпті болады. Қандай да бір олқылықтың алдын алу мақсатында төтеншеліктер біліктіліктерін пысықтауға кірісіпті. Түсіндірмелік жұмыстарын жиілеткен. Бүгінде шаһарда 18 бассейн мен аквасаябақ жұмыс жасап тұрса, шомылуға тыйым салынған 13 орын бар. Осы орындарда демалған 6 адамға ескерту берілсе, 4 азамат әкімшілік айыппұл арқалап 37700 теңге айыппұл төлеген. Қазіргі таңда жалпы су айдындарында қауіпсіздік ережелерін бұзған үшін қала бойынша 5 адамға әкімшілік айыппұл салынған. Жалпы сомасы 60370 теңге көлемінде. Бұдан бөлек департамент қызметкерлері тұрмыстық жағдайы төмен жанұялардың балаларына жүзуді тегін үйретуді қолға алған. Ол үшін аквасаябақ иелерімен 13 меморандум түзіліп, 800 жасөспірім арнайы курстан өтіп жатыр. Жалпы 95 дана суға тыйым салған тақтайшалар ескертіліп қойылған. Онымен қатар білім басқармасына қарасты 151 мектепте судағы қауіпсіздік бойынша әлеуметтік желілер арқылы, WhatsApp желілер арқылы үгіт насихат жұмыстарын таратып отыр. Айта өтейік, төтеншеліктердің ресми ақпарына сәйкес биыл елімізде 105 адам суға батып кеткен, оның 27-сі бала екен. Ал Шымкент қаласында ондай оқыс оқиға тіркелмепті. Нұрлан Пайызов, Нұркен Жалбиев, Нұрлыбек Асқарұлы, жаңалықтар.